шу шашайын, сіздердің де жануарыңызда осындай дәмді той болсын. Дәстүр ырымдарын өткізуге рұқсат етіңіздер. Ең алдымен Арнұр жігітіміздің өмірлік ақ жолын киелі адыраспан шөбімен аластап алайын. Алас, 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 бәледен қалас, соқтының сөзінен алас, жаманның көзінен алас. Алас, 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 қазақтың аластау рәсіміне жақсылап бір қосылып қойсаңыздар ағайын. Тоғыз құмалақ шышайын ағайын. Тәттіні кімдер жақсы көреді? Ол әрине кішкентай балалар. Олай болса осы жанұяда кішкентай балалар көп болсын дейміз. Жығысты болсын дейміз. Сіздердің де жанұяларыңызда осындай дүбірлі той болсын. Той қаласын ағайын. Ал енді қымбат қонақтар, тұсаукесу рәсімінің ең негізгі бөліміне көшетін болсақ, қазақтар тұсаукесу рәсімін тоқ шекпен кескен, тоқшылық, молшылық болсын деген ниетпен, көк шөппен кескен, көбеюге, өнуге жазсын деген ниетпен, және ала жіппен кескен. Ешкімнің ала жібін артпамасын, өмірдің ақ қара жолында ақ жолы көп болсын дейміз. Және өмірде барлығы қатар жүреді. Жақсылық пен жамандық, ыстық пен суық, әйел азаматы мен ер азаматы. Олай болса, өмірде барлық сынға нық тұрып, аяғын нық бассын дейміз. Ал енді тұсаукесу рәсімін ортаға медицина ғылымдарының докторы, профессор және 70 жастан асса да халыққа әлі қызмет етіп жүрген, Арнұрды туғалы баптап қарап жүрген апасы Тамара Құрманғали-қызын тұсаукесу рәсімін өткізуге өзімізді ортаға шақырамыз. Сіздей ақылгөй, дана, ақ көңіл жан болсын дейміз. Арнұрды ақ жолға жақындатыңыз. Аяғына шексіздік қып байласаңыз, қанекей ақ жолға жақындатыңыз. Ақ жолдың алдына қойыңыз, шексіздік қып байлаңыз. Найманы батыр аталарынан шыққандай батыр болсын деген ниетпен алмас қылышпен, пышақпен кесейік тұсауын. Өзіңіздің жолыңызды берсін. Тұсаукесуді құтты болсын дейміз. Ал енді ақжолмен жүргізсеңіздер, қаз балам, қаз балам, қадам бассаң мәз болам, тұсауыңды кесейін, күрмеуіңді шешейін. Қанекей жүре ғой тайтайлатып. Шаңырақ қойдық, шаңырағы биік болсын деп, домбыра қойдық, өнер жолын қусын деп, қамшы қойдық, билік басында болсын деп, диплом кітап қойдық, ғылымға жақын болсын деп, қалам қойдық, жазушы ақын болсын деп, жігітіміз шаңырақ пен қамшыны таңдады дейін. Олай болса шаңырағы биік, керегесі тең болсын дейміз. Билік басында болатын, үлкен азамат болады деген үміттеміз. Тұлғалы шапалақ, Арнұр жігітіміздің құрметіне шапалақ.